Arbısızlar, kadirli görürmen, sizlerin nazarlarınızda sunatın bugünkü dersimiz Partizan Zengbeleginin tarihi deyip ataladı. 1918-1920 yıldar külde alemde dürkületip tarih töründe kalan azamattık soğus örtü ürjar yerinde de kengenen örstedi. Kuşalgan bolşeviklerden oysırayı jeñilip, Kıtayga kaçkan Ak Gvardiyaşıl ataman Anniковтын askeri Jetsu ürjar yeri arkılı ötedi. Jay gana ketpey, ürjar toprağında kansın kaldırgan Aktar jergilikti halk ben beybit turgundardı jolunda kezesken tiri jannın barlığın asqan ayvandık ben öltürüp oturgan. Adamın janı türşügetin ayvandık hareketlerin äñmeleudün özü asa üreyli. Дәл осы тұста ұржар жерінде ақвардияшыларға қарсы Тарғыбатайдың қызылға ғандар атты партизандар отряды құрылып, басшылығына Шаруа Мамонтов сайланады. Ақтар мен қызылдар арасындағы кескілескен қиян кескұрыстар ұржар даласында тау шатқалдары мен асуларында өтеді. Соғыс Қарабират және Ақшоқы ауылдарының аралығындағы елді мекендердің барлығын қамтыған. Оған дәлел тау баурайындағы ауылдардың маңынан азаматтық соғыс кезеңіндегі қару жарақ түрлері мен күлеме тоқшантайларының көптеп табылуы. Ұржар ұлт азаттық көтерілісінің көсемі Балдабек Байсұлтанұлы және Алардош Қуаныш ордашыл отыншы Әлжәндіктің осынау қаралы кезеңде қызылдардың қолынан мерт болғандығы тарихтан белгілі. Тарбағатайдың алып шатқалдарының бірі бүгінгі күнде Алмалысай атанғанымен кезінде қандөзек ажал қақпасы деген атауды иеленген екен. Себебі ақтар мен қызылдардың аса ауқымды айқастарының бір дешеуі осы шатқалда өткен. Екі жақтан да жүздеген сарбаздар мерт болып, адам қаны судай аққан деп көнегөздер айтып отыратын. Біздің әңгіметпегіміз осынау алмағайып аласапыран кезеңде партизандардың қолданған зеңбірегі туралы болмақ. Назарларыңыздағы болат зеңбірек қолдан жасалыпты. Зеңбіректің соңғы бөлігінде білтеге арналған қуыс орналастырылған. Әдетте Ұлы Отан соғысы жылдарында қолданылған осындай отты қарулардың көбі зарядты болып келеді. Соған қарағанда зеңбірек білте арқылы іске қосылған болу керек. Ұңғысы таза болаттан, тұғыр бөлігі пойыз жолдарына арналған шпал ағаштарынан әзірленген. Өте қарапайым. Сол кезеңдегі европалық және қоқан зеңбіректерімен салыстырғанда өте шағын. Осыған ұқсас кішкене зеңбіректерді әскери тілде Замбурак деп атайды екен. Бұлай болуының себебі ашық дала төсінде шайқасқанда үйреншікті атты әскердің орны басым болып, артиллерия қосымша күш ретінде қарастырылған. Сол себепті майдан төріндегі шұғыл, шапшаң жасалатын қимыл әрекеттерге сай зеңбіректер де кішігірім, оңай бұрылатын айналмалы болған. Бәлкім бұл отты қарудың атқа жегуге арналған қос дөңгелегі де болған шығар. Сол кезеңде зеңбіректің қуаты мен оғының ұшу жылдамдығы туралы біз дөп басып еш мәлімет айта алмаймыз. Дегенмен қолдан жасалса да партизандар үшін қызыл әскердің жеңіс жолында бұл зеңбірек үлкен маңызға ие болғандығы шындық. Аумалы төкпелі заманда Ресейде көптеп өндірілген Дакка атты партизандық зеңбіректерге қатты ұқсайды. Зеңбіректің болат оңғысының ұзындығы 70 см, ені 6 см. Жылжу тәсілі және құрылысы бойынша зеңбіректер сүйремелі өздігінен жүретін. Сонымен қатар тасымалдаушыға, яғни танк, ұшақ кемеге орнатылған болып келеді. Бұл зеңбірек сүйремелі түріне жатады. 1922 жылы Анненков әскері қызылдардан бір жолата жеңілгенін сезді. Сөйтіп жан сақтаудың амалын қылмаққа Қытай шекарасындағы Селті деген жерге сарбаздарын жинайды. Амалы таусылып, енді жеңістің келмейтінін білген Анненко барлық соғыс құралдарын орман түбіне тығып, ешбір із қалдырмастан орман өртеп жібереді. Тірі қалған қанішерлермен бұл мекенде жиналыс жасап, біз уақытша жеңіліп тұрмыз, қайта ораламыз, Қытайдан күш көмек сұраймыз, басқа жақтан да армия келеді. Кім деген елге қайтамын десе рұқсат керек болған кезде шақыртамыз деп әскерімен қош айтысады. Анненковты айла таусылсын ба? Шыңдал деген сайдың қайтар жолына 4-1 күлмет орнатып, қарусыз қайтып бара жатқан 2000-ға жуық әскерін өзі қырып салады.
Сөйтіп шаң ғана топпен өзі Қытайға ауып қашып кетеді. Кетерінде Тегел тауының беткейіне Қаратас пен атаман Анненков деген көн жазу қалдырған. Бұл жазу анық көзге ұрып тұрмаса да мұнарланып әлі күнге дейін көрмеді. 1924 жылы Қытай жерінде кеңес шекистерінің қолына түскен штаб бастығы Денисов пен атаман Анненковқа 1927 жылы Семей қаласында әскери сот алқасы аты жөніндегі үкім шығарады. Анненков әскеріне қарсы күрескен Тарғыбатайдың қызыл қырандары атты партизан отрядының ұрпақтары байтақ еліміздің әр қиырында ғұмыр кешуде. Ал Үржар тарихи өлкетану музейіндегі партизандар зеңбірегі қаралы жылдар жәдігері қасіретті күндер куәгеріндей болып ұрпақ зердесінде қала бермек.